сәлеметсіздер ме құрметті білім алушылар. Бүгін біздің сабағымыздың тақырыбы тахауи ахтанов өмірі мен шығармашылығы шырағын сөнбесін романы. Сабағымыздың мақсаты тахауи ахтановтың өмірі мен шығармашылығына шолу жасау арқылы жеке тұлғасын таныту, білім алушылардың талдау, тақырыпты қорытпалау, пікір білдіру дағдыларын қалыптастыру, қазақ әдебиетіне, туған еліне, жеріне деген сүйіспеншілік сезімін оятып, адамгершілікке тәрбиелеу. Тахауи Ахтанов Қазақстан Республикасының халық жазушысы, драматург. Тахауи Ахтанов 1923-1994 жылдар аралығында өмір сүрген жазушы. 1923 жылы 25 қазанда Ақтөбе облысының Шалқар ауданы Шертырғыз селосында туған. 1940 жылы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік педагогикалық институтына оқуға түседі. Екінші курста оқып жүргенде өзі сұранып майданға аттанады. Алғашқы әдеби көркем шығармалары өлең очерк түрінде майдан газеттерінің беттерінде жарияланады. 1948 жылы әскер қатарынан босағаннан кейін әдеби еңбекпен айналысады. Алғашқы өлеңдері «Жастар дауысы» деп аталатын ұжымдық жинақта жарық көрді. Осы кезде оның әдеби сын мақалалары молырақ басылып, алғашқы монографиялық зерттеу еңбегі жарияланды. Әйтсе де жазушының өнімді де жемісті еңбек еткен жанрлары проза мен драматургия болды. Баспасөз бетінде алғаш жарық көрген немесе қиянасы 1956 жылы «Қаһарлы күндер» атты романы жарық көрді. «Дала сыры» повесі үшін авторға 1966 жылы Қазақ СССР-дің Абай атындағы мемлекеттік сыйлығы берілді. 1968 жылы жазылған «Сәуле» драмасы, одан кейін «Әке мен бала» драмалары да қазақ сахнасының өміршең туындыларына айналды. «Махаббат мұңы» деген кездесу драмалары, «Арыстанның сабағасы» күшік күйеу комедиялары қазақ, орыс және туысқан халықтар сахнасында көрінді. Толстойдың «Азапты сапарда» трилогиясын, Горькийдің әңгімелерін қазақ тіліне аударды. Көркем әдебиет баспасында редактор, бөлім меңгерушісі, киностудияда сценарий бөлімінің бастығы, әдебиет және искусство, «Жұлдыз» журналының редакторы, Қазақстан жазушылар одағының хатшысы, көркем өнер бас басқармасының бастығы, республикалық кітап палатасының директоры сияқты жауапты қызметтер атқарды. Екінші дәрежелі Отан соғысы орденімен, екі рет Қызыл жұлдыз, еңбек ту, еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендерімен марапатталған. Әдебиеттің проза, драматургия, сын зерттеу салаларында тер төгіп, құнарлы еңбек еткен қазақ әдебиетінің қазақ сахнасының мәртебесін биікке көтеруге елеулі үлес қосқан. Проблемалық тақырыптар қозғаған құнды дүниелері бұрынғы ксро-да да лайықты бағаланған. Ондаған шетел тілдеріне аударылған. Сондай қазыналы шығармалары үшін мемлекет және өзге сыйлықтарды иеленген классик Тахауи Ахтанов ол әрі қан кешкен майдангер. Тахауи Ахтановтың елеулі орны бөлек шығармаларының бірі «Шырағың сөнбесін» романы. «Шырағың сөнбесін» романы «Жұлдыз» журналының 1973 жылғы 10-11 сандарында 1983 жылғы 2-3 номерлерінде қалың оқырман назарына ұсынылған Тахауи Ахтановтың соңғы романы. Роман тақырыбы Ұлы Отан соғысының сұрапыл жылдарындағы кезең суреттеріне арналған. Романның басты кейіпкері қазақтың қарапайым келіншегі Назира. Батыс шекарада қызмет атқаратын кеңес офицері Қасымбекке күйеуге шығып, жат елде жүргенде кенеттен соғыс басталып кетеді. Шиеттей нәрестені құшақтап, эвакуацияға ұшыраған жас әйел көп қасірет көріп, азап шексе де, қазақ әйелдің табандылық, қайсарлық танытады. Қасымбек мерт болған соң, Назира Абай есімді жігіттер қосылады, алайда соғыс одан да айырады. Назира екі азаматтың да шырағын сөндірмей, екеуінің де ұрпағын жалғап, екі нәрестемен елге оралады. Романның жалпы сюжеті Назираның бастан кешкен тауқыметін, кезеңнің қиындықтарын көрсетіп, бәрін мойымай көтерген қазақ әйелінен дән қасиетті көрсетуге құрылған. Романның негізгі идеясы кітап алғашқы беттерінен ақ байқалады. Назира анасынан ерте айырылады. Әжесі сол анасының қабіріне шырақ жағып, бата оқып,
шырағың сөнбесін деп күбірлейді. Жас бала нәзира түсінбей, жаққан шырақты майы қосылып сөніп қалмаймын деді. Сонда әжесі басын шайқап, «Әй баламай, әлі баласың ғой, сенсің ғой оның шырағы, сенің күйеуіңді тілеп кеткен жоқ па, бейшара?» Жазушы, соғыс әкелген зұлымдыққа осындай ұлттық дүниетаны мен адами құндылықтарды, адами күш қайратты қарсы қою арқылы шығармаға терең философиялық мән дарытқан. Романның күллі оқиғасы әйелдің көзімен тізілгендіктен де адамдардың жан дүниесі тереңнен ашылып, роман психологиялық сипат алған. Романдағы уақыт пен кеңістік те зор. Жазушы қазақ елінің басынан кешкен небір оқиғаларды, ашаршылық нәубетін, сталиндік собалаңды ретроспекция әдісі арқылы нанымды көрсете алған. Әйткенмен бұл роман композициясының бүтіндігіне еш нұқсан келтірмеген. Жалпы сіздер назарларыңызға шығармаларының бір сыпырасын ұсынып отырмын. Боран 63 жылы, Қаһар күндер 56 жылы, Дала сыры 63 жылы, Жер үстіндегі нұр, Алтын жұлдызды жігіттер, аң атты шығармалары бар. Жазушының бірнеше кітаптары жарық көрген, Шырағым сөнбесін, Боран, әдеби сын, өнер туралы мақалалары, Махаббат мұңы, Сәуле, аң, Әке мен бала, тағы да басқа еңбектері автордың жарық көрген. Құрметті білім алушылар, тақырып негізінде бүгін сіздерге үй тапсырмасын беремін. Бірінші, Қауи Ақтановтың өмір мен шығармашылық жолынан хронологиялық кесте толтырыңыз. Екінші, Қаһарлы күндер шығармасын оқып, мазмұндық талдау жасаңыз. Үшінші, Қауи Ақтанов дарынды жазушы тақырыбында эссе жазыңыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.